14 мыңға жуық тұрғыны бар Түлкібас кентінен келер жылы 1000 адамға арналған жұмыс орнын ашу жоспарда. Сонымен қатар елді мекендегі үйсіз жалдамалы пәтер жалдап жүргендер мен жер кезегінде тұрған әлеуметтік аз қамтылған отбасылардың өтініштері орындалуда. Дәлірек айтқанда, бүгінгі таңда 36 гектар жер теліміне инфрақұрылым жүйесі тартылып әзірленген. Жалпы жыл басынан бері атқарылып жатқан жұмыстарға тұрғындардың берер бағасы қандай, толығырақ ауылдың ахуалымен танысып қайтқан әріптесін тарқатсын. Еліміздің күре тамыры саналатын Транссібір темір жолы бойындағы Түлкібас кенті ауданның экономикалық әлеуетінің артуына еселі үлес қосуда. Тұмса табиғаты көз тартар Түлкібас ауданының тау бөктерінде орналасқан елді мекен бір кездері тіршілігі қыз-қыз қайнаған орталық болғаны белгілі. Тұрғындардың күнкөріс көзіне айналған темір жол стансасы мен зауыттар болса, бүгінде өндіріс орындары жұмыстарын тоқтатқан. Елді мекеннің тізгінін 2 жыл бұрын қолға алған жас басшы жұмыссыз азаматтар мен әлеуметтік аз қамтылған отбасы лардың жағдайын жақсарту негізінде жер телімдерін үлестіруге кіріскен. Бүгінде кезекте тұрған азаматтарға берілетін жер телімі толықтай дайын тұр. Ал көпқабатты ғимараттар салатын орында әзірленіп, құрылыс жұмыстарын бастау алдағы уақыттың еншісіне жоспарланған. Түлкібас кентінде жалпы ата кететін болсақ, 13807 халық саны. Қазіргі таңда Түлкібас кентіне 3 ел мекен кіреді. Көктерек ауылы, Түлкібас кенті, Ерсу ауылы. Жалпы 2021 жылға Түлкібас кентіндегі атқарылып отқан жұмыстарды айта кететін болсақ, қазіргі таңда елді мекеннің өсуіне байланысты, халық санының көбеюіне байланысты биылғы жылы 34.6 гектар жерге инфрақұрылым жүргізілді. Былтыр басталған, биыл толығымен аяқталып, қазіргі таңда ол жерге 128 жер кезегінде тұрған адамдарға жер телімі беріледі. Және де сол инфрақұрылым жүргізілген жерде 324 квартиралы пәтерлі үй беріледі, және де 532 пәтерлі үй беріледі, және де 64 пәтерлі 2 үй беріледі. Берілген кезде енді алдағы уақытта облыстық бюджеттен ақша бөлініп жатса, сол жерге үйлер соғылып, кезекте тұрған, үй кезегінде тұрған халыққа берілетін болады. Жер кезегінде тұрған азаматтардың саны қазіргі таңда 158 азамат жер кезегінде тұр. Баспана кезегіндегі азаматтардың саны қазіргі таңда ол жаңа бізде сон арқылы тіркеледі, ол ЖКХ бөлімі арқылы. Ол баспана кезегіндегі енді 3-4 мың адам халық саны бар шығар. Қазіргі таңда соңғы мәліметтер менің қолымда жоқ, бірақ жер кезегі бойынша Түлкібас кентінде 158 адам қазір жер кезегінде тұр. Поселкенің кенттің өзінде 3 жалпы орта мектеп. Мынау бізде Көктерек деген өшеске қарайды поселка округіне. Сонан кейін анау таудың ар жағындағы Ирсу елді мекенінде бір мектеп, бастауыш мектеп. Сонымен 3 жалпы орта мектеп, 2 бастауыш мектеп, 4 балабақша жұмыс жасайды. Одан басқа мінекей поселкамызде мынау халықтың тұрмыстың қажеттілігін өтейтін объектілер көптеп саналады. Базар, саябақтар, мынау перронымыз бар, Түркістан Сібір темір жол магистралы, оның үшін сауда орталықтары, жаңа мәдени орталығымыз бар, мәдени клубымыз бар, поликлиника, аурухана сияқты әлеуметтік мәселелерді поселкенің әкімшілігі, жалпы аудан әкімшілігі қарастырылып, халықтың тұрмыс жағдайын жақсартуға, қызмет көрсетуге, сапалы қызмет көрсетуге қазір жұмыстар жасалып жатыр, жасалып та келе жатыр. Енді болашақта мына қарап тұрсаңыздар, біз тұрған аймақта келешекте мына поселкедегі халық санының көбеюіне байланысты жастардың үйленіп, үй болып, жанұя мәселелерінің көбеюіне байланысты жастарға бір жағынан көмек ретінде, жалпы мына әлеуметтік жағдайлары нашар, тұрмыс жағдайлары нашар көп балалы аналарға үймен, тұрғын үймен қамтамасыз ету мақсатында біз тұрған аймақта қазіргі таңда 532 пәтерлік, 324 пәтерлік және 64 пәтерлік 2 үй, етажды үйлер, қабат-қабат үйлер салынбақшы. Соған қосымша жанымыздағы, менің сол жағымдағы үлкен аймақта 14 гектар жерге осындағы 128 отбасына өздерінің өтініштеріне сәйкес, мына келген кезегіне сәйкес заңды түрде жер учаскесі
учаскелери бөлүнүп, жеке үйлөргө үй салууга, солардын инфрақұрылымдарын жақсартууга күч салынып жатыр. Мына биз байкап турсаңыздар, мына жаңа салынатын кабаттуу үйлөргө инфрақұрылымдар жалгастырылып жатыр. Суу маселеси чечиледи, газ маселеси чечиледи. Мынакей асфальт танып да койду кейбир шагын жерлер. Энди мына жерде карап турсаңыздар, мына суу тазалайтын жүйө. Суу тазаланып кайтадан мына турмуштук жагдайларына пайдаланууга берилип, одан калдыктарынан башка да заттар дайындалууга мүмкүнчүлүктөр жасалып, ода мына инфрақұрылымдарды жаңы дайындауга жумуштар жүргүзүлүп жатыр. Энди жалпы алган кезде поселкебиздеги турмуш жаман эмес, турмуш жагдай жана эмес, аны жумуш жасайтындарга жумуш орундары да табылып жатыр, жаңадан жумуш орундары да кошулуп жатыр. Бурундары кеңес одагы кезинде көптөгөн заводдор, фабрикалар жумуш жасашчу эди, азыр энди мына капитализмдин талаптарына сейкес мына алар жабылып, онун ордуна мини цехтар, мини заводдор ачылып, ар ким жеке менчик шамасына карай мына торт пиширетин, асфальт чыгаратын, кум чыгаратын дегендей ак чыгаратын заводдор жумуш жасап, калктын ийгилигине пайдаланууга берилип жатыр. Бул жалпы айткан кезде поселкенин әлеуметтік тұрмыстық жағдайы жаман эмес. Өткен кезде аудан әкімі, ауданның әкімі келіп, осы бір аптадай бұрын аудан поселке кентінің есебін тыңдады. Мен сол кезде әңгіме жасадым. Мен Түлкібас аудандық Нұр Отан партиясы филиалында тексеру комиссия, монитор комиссиясы мүшесімін. Сонда аптасында бір рет жұма күндері қоғамдық қабылдаулар болады. Сол жер қоғамдық қабылдаулар кезінде басқа елді мекендерден, басқа округтерден келіп, мынау әлеуметтік мәселе бойынша, тұрмыстық мәселе бойынша жағы өтініштер, арыздар келіп, шағымдар келіп түсіп жатады. Солар қаралады, соларға тұшымды жауаптар беріліп, болатын тірліктерді Нұр Отан партиясы қолға алып жасап жатады. Бірақ мен қанша жылдан бері сол тұрақты комиссия мүшесі болып отырып, мына жердегі поселке тұрғындарының атынан бір арыз шағым түскенін көрген жоқпын, байқаған емеспін. Содан кейін мынау жақында болып өткен вакцинация кезеңдері кезінде әсіресе поселкенің аппаратының қызметкерлері, біз ардагерлік кеңесімен бірлесіп отырып, медицина қызметкерлер болып бірлесіп отырып, барлықтарымыз көше-көшені аралап, үйді-үйді аралап, мінекей вакцинация жасауға насихаттаулар жұмысын жүргізді. Содан кейінгі болған мәселе мынау халық санағы кезіндегі поселке әкімінің аппаратының қызметі. Мінекей көше-көшені аралап, үйді-үйді аралап, шақырып, солардың құжаттарын алдырып, мінекей статистикалық есептерден өткізіп отырды. Мінекей сол жұмыстар да аяғына жақындап келе жатыр. Бұл жөнінде мен аудан әкімінің алдында айттым, поселке әкімінің жұмысы, оның аппаратының қызметкерлерінің жұмысы өте мінекей әдепті, мәдениетті түрде халыққа қызмет көрсете біледі. Мемлекеттік қызметкерлердің моральдық, этикалық талаптарын сақтай отырып жұмыс жасайды деп мен толық айтуға сенімім мол. Ағымдағы жылы егінді кәсіп көзіне айналдырғандар үшін су тапшылығы қиындық туғызғаны жасырын емес. Аталған мәселе Түлкібас кентінде де орын алған. Әзірге ағын сумен қатар ауыз судың да көлемі жыл санап азайып жатқанын алға тартқан Бауыржан Кеңесбекұлы келер жылға үш елді мекенде ұңғыма қазылатынын жеткізді. Сонымен қатар көгілдір отынмен қамту ісі де ілгерілеген. Бұл тұста жыл басынан бері атқарылып жатқан жұмыстарға тұрғындардың да айтар пікірі бар. Және де биылғы жылы Түлкібас кентінде атқарылып жатқан жұмыстар Астана көшесінде 25 миллион теңгеге электр жарығы және де трансформатор құрылғыларға қою жұмыстары атқарылды. Және де Түлкібас кентінде биылғы жылы су мәселесі қазір ғаламдық, әлемдік тарылу су мәселесі келіп отыр ғой. Соған байланысты жаңадан бастау көздерін тағы да қосуға кентімізге, жаңа резервуарымызға кентте су тапшылығын шешу мәселесі бойынша 13 миллион 800 мың теңгеге жаңа бастау көздерін резервуарға қостық. Және де тағы да атап айтып кететін болсақ, қазіргі таңда бізде Ерсу ауылы елді мекені бар. Ол жерге биылғы жылы газ тарту жұмыстары басталынды. 226 миллион 400 мың теңгеге, соның биылғы жылы 70 миллион теңгесі игеріліп, қазіргі таңда газ тарту жұмыстары басталды. Келесі жылы түгелімен аяқталып бітеді алдағы уақытта. Және де міне Түлкібас кентінде былтырғы жылдары өте көптеген жұмыстар да атқарылды. Ауылым ел бесігі бағдарламасы бар аясында Түлкібас кентінде 14 көше жөндеу жұмыстары жасалынды. Оның төртеуі капитальный ремонт, жаңағы тоғызы орташа жөндеуден өтті. Қазіргі таңда елді мекеннің халықтың көптеген вопростары шешіліп, сұраныстары шешіліп, ендігі уақытта бізде Түлкібас кентінде екі көше қалды асфальтталынатын. Алдағы уақытта келесі жылы ол екі көшенің де мәселесін шешілетін болса, қаржы бөлініп, Түлкібас кентінде 100% асфальт жол салынуы шешіледі.
Алда вакытта энди эл мекенде иштелинетин жумуштар өтө көп. Жана да сол жумуштарга азыркы таңда сметалык кошумчаларды дайындап, жумуштар аткарылып жатат. Энди келеш жылы көздөп отканбыз ошо эки көчөнү асфальттоо жана да каржы жүйөлөргө тургундарды кошуу соголган. Жана да эл мекенди абаттандыруу жумуштары алдагы вакытта бул келеш жылга да жоспарлап отурулган жумуштар өтө көп. Сонун жумуш жасап жатабыз. Эл мекенде азыркы таңда шешим түпкүлүктө таппай отурган бир маселебиз бар. Бул суу маселеси. Өзүн Түлкубас кентиндеги бүкүл болсо кент алмагы эки бастоодон азыркы таңда суу ичип отур. Келеш жылга жобага коюп отурмуз. Скважиналар казуу. Сонун 3 жерге скважинабыз казатын болсо, Түлкубас кентиндеги суу маселеси 100% чечилет. Азыркы таңда эми Түлкубас кентиндеги суу маселеси 100% чечилетин болсо, жол маселеси, газ маселеси, свет маселеси түгөлдүмү чечилген. Эндиги маселе ошо сууга, суу тапшылыгына карап, азыркы убакта бастоо көздөрүнүн тартылууна карап, мурунда кыстын болмоуна байланыштуу, жаун чашынын аз болмоуна байланыштуу бастоо көздөрү да тартылып отур. Сол маселени чечүүгө биз энди 3 уңгума суу уңгумасын казууга сметалык кожоттомун жасап ауданга өткөзүп отурмуз. Келеш жылы түгөлдөй чечим табат деген ойдомуз. Сол уңгумалар казылатын болсо, Түлкубас кенти суу менен 100% убактысыз эч кандай чектөөсүз камтамасыз этилет. Бул келер жылы жоспар. Келер жылы жоспар. Бирок быйылкы жылга да азыр суу менен камтылып отурмуз. Бирок алдагы убакытка суу маселеси менен экинчи ирет оорулмаш үчүн осы скважиналарга жоспар жасап отурмуз. Эл мекенде энди туризм саласын дамытуу боюнча биздин эл мекенде Каратоо демалыш орну бар. Бул жерде жанагыдай бассейни бар, гостиницасы бар, конак үйү бар. Энди азыр мына карантин талаптарына сай бул жерлердин баардыгы былтырдан бери көп жумуш жасай алмай отур. Энди алдагы убакта карантин талаптары бүтүп атса, бул жерде да өзүбүз кәсіпкерлерimiz дамытамыз, одан үлкен кеңейтемиз деген ойлар, жобалар бар. Сонун барлыгы энди убакыт саатка карап келе берет. Биздин мына Түлкубас кентинде селип аттан келеле жумуштар бар. Айтууга ауыз толтуруп айтууга болот. Мисалы, былтыргы жылы бүткүл Түлкубас кенти боюнча көчөлөр, тротуарлар жөндөлдү. 90%ке асфальттанды барлыгы. Ал энди тазалык жайына келетин болсок, бизде жанындагы Түлкубас кентинде бир нече коомдук уюмдар жумуш иштейди. Ар кайсынын өзүнүн территориясы бар, онун ичинде жанындагы мекемелер бар, башка да чарбачылыктар бар. Ар кайсы өзүнүн территориясында жумуш иштелет. Каганын жанындагы мына жумуш менен камтуу орталыгынан бизде 65 адамдай жумуш иштейт күнүгө. Ал алардын жанындагы жумуш кестеси боюнча территориянын эч кандай неси жок, барлыгын бөлүнгөн. Сол аркылуу жанындагы күндө чыгып, күндө тазалап, Түлкубас кентинин тазалыгына үлкөн мән берилүүдө. Мен айтарым, мына жанындагы облыс акимдерине, аудандык акимдерге, өзүбүздүн мына кенттин акимине үлкөн рахметимди айтам халктын атынан. Себеби мына мурунку көчөлөр лай, адам жүрө алмайтын, балдарды жанындагы лайдан көтөрүп өтөтүн убакыттар болду. Сонун баарлыгын жай келмеске келтирип, азыр бүткүл халыктар рахметин айтууда. Суу жайы, мисалы, суу келип атыр, газ келип атыр, камтамасыз этилген. Энди жанындагы мына тротуардын көчөлөрдө бир нече көчөдө жарык менен камтылган. Балдар эрте жүрөт сабакка, кечке чыгады, баарлыгы жарык көчө менен жүрүп, баарлыгы рахмет айтууда, ата-аналар рахметтерин айтууда. Ал энди биз жанындагы мына осы коомдук кеңеш бар, ардыгерлер кеңеши бар, аким өзүбүздүн аким, зам акимдер баарыбыз кесте жасап, халкты жанындагы тазалыкка үйрөтүүдөмүз. Бири көнөт, бири көнбөйт, бирок айтыбир жанындагы иштей берсең тирлик болоду го, аллага шүгүр. Халык да үйрөнүп атыр азыр, башка да барлыгы жакшы деп ойлойм мен. Сондуктан жанындагы мынау энди бул ишпен токтоп калууга болмайды. Одон да ары карай али алда меже иштелмеген жумуштар көп. Кудай кааласа
сол жұмыстардың бәрі орындалады деп сендім. Кенттегі тұрғындардың демалыс орнына айналған Бауыржан Момышұлы атындағы саябақ бүгінде қайта жөндеуді қажет етуде. Мәселен, кірер қақпалар мен ескерткіштердің де біршама тозығы жеткен. Елді мекен басшысының айтуынша, келер жылы саябақ жаңа кейіпке енетін болады. Ол үшін қазіргі таңда жоспарлар түзілген. Сондай-ақ, мемлекет басшысының жұмыспен қамту бағдарламасы аясында 70-ке жуық азамат ақылы қоғамдық істерге тартылған. Біздің Түлкібас кенті таулы аймақ, таудың бөктерінде орналасқаннан кейін бізде жайылым жерлер мәселесі қазіргі таңда осы тұрғындықтарға түгелімен жетеді. Осы жердегі халықтың санына, халықтың малына жетіп отыр. Қазіргі таңда біздің Түлкібас кентінің өзінің балансындағы 300 гектар жайылым жер бар. Бізде Түлкібас кентінде жайылым жер бойынша мәселе қазіргі уақытта көтеріліп отқан жоқ. Жер халыққа, малына жетеді. Тұрғындардың негізгі табыс көзі осы жергілікті жаңағы өзіміздің мекемелерде жұмыс жасайтын мектеп бар, садиктер бар, осы жерде зауыттарымыз бар. Біраз халқымыз жаңағы вахтовый методта жұмыс жасайды, осында темір жолымызда жұмыс жасайды. Жыл басынан бері қазіргі уақытта енді елбасымыздың бағдарламасы бойынша жұмыспен қамту бағдарламасы менде біздің өзіміздің кентімізде көптеген адамдар жұмысқа тартылады. Жыл басынан бері 68 адам жұмысқа тартылды. Қоғамдық жұмысқа. Да, елді мекеннің тазалығына жұмыспен қамту арқылы. Оның көпсі, басым көпшілігі әйел азаматтары енді бұл жерде жұмыс жасайтын өзіміздің осы елді мекеннің тазалығымен, жағдайына гүліміз бар, ағаш отырғызымыз бар, сол суғарымен, парктеріміз тазалау, елді мекеннің қаттырмыз қалдықтардан тазалау, шашылып жатқан таудың бөктерін, сондай жұмыстармен 68 адамды тартылды жұмыспен қамтумен. Одан да бөлек мына кәсіпкерлік нысандарда қазір мына өзіміздің айтып отқан жағдайда үш жерде елді мекенде экзаводымыз бар, сол бойынша да көп адамдар сөз жүргізіп жұмыс жасайды. Одан бөлек тағы да мына бұрында біздегі болған консервный зауыттар бар, солар қазір келесі жылға ашылуға жұмысқа дайындалып жатыр, инвестиция тартып. Сол бойынша да келесі жылы ол консервный зауытымыз ашылатын болса, бұл кісілердің айтуы бойынша 1000 адамдай жұмысқа тартамыз деп отыр. Енді біздің елді мекен үлкен болғаннан кейін әжептәуір азаматтар бар. Бұл жерде енді көп азаматтар бізде вахтовый методта да жұмыс жасайды. Мына Өскемен қаласына батысқа барып жұмыс жасап келеді, бірақ бір 200-300 азаматтар бар шығар шамамен. Енді жалпылай келген кезде карантин уақытысында кәсіпкерлермен жұмыс жасап, бағаның тұрақтылығын ұстау бойынша жұмыс жасалынды. Жалпы жағдай төмен отбасыларға осы кәсіпкерлер есебінде көптеген жәрдемдер берілді. Өзіміздің Түлкібас кентіндегі мына үлкен көп кәсіпкерлеріміз өте көп, солардың арқасында көптеген жағдай төмен отбасыларға азық түлік беріліп, орташа деңгейде шықтық деп айтамын. Осы Түлкібас кентінің біздің Бауыржан Момышұлы аты саябағында біздің демалатын орнымыз. Бұл енді саябақта балалар ойнайтын алаңдар ашылды, ойындар көрсетіліп жатыр. Міне балаларымыздың немерелерімізді алып келіп осы жерде демалады. Біз сияқты зейнеткерлер келіп осы жерге демалып келіп балдарды ойнатып жүреміз. Міне осымен біздің осы 13 мың халқы бар осы кентімізде. 13 мың халқымыздың 3 саябағымыз бар. Бір анау темір жолдың бойында бер қарай аналар саябағы бар. Онда да бар балаларды ойнатып келеміз. Одан жастар аллеясын соққан. Әлде де болса биылғы міне біздің фондымызда әлі келесі жылы бұдан да жақсы соқпақшы болған ойлары бар. Мына балаларымыздың қазір ойнап жүрген жеріне өзіміз қызыға қараймыз. Бұндай саябақтар көбейе берсе, біздің әкімдік міне осындай жақсы жұмыстарға қол қойды. Түлкібасымыз біздің жайнап тұр, еңбегі қызу қайнап тұр деген осы. Елді мекеннің жаны жомарт азаматтардан құралған қайырымдылық топ өткен жылы әлеуметтік аз қамтылған 78 отбасыға асауқат үлестірген. Игі істі ағымдағы жылы да жалғастыру жоспарда бар. Жалпы атқарылуға тиіс істердің барлығы кент басшысының айтуынша уақыт еншісінде. Мақсат Тоқсанбай, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.